14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Самал, сенікі дұрыс емес. Мен саған бірдеңе дедім бе? Бәрін бастаған өзің. Көзіме көрінбеш сен. Бәрінді де жек көрем. Маған десе қырылып қалындар. Әке шешең мен бірге жоғалып кетші. Олар сенің де әкешің. Осыны есіңнен шығарма. Аузыңа келгенді оттай берме. Іріген ауыздан шіріген сөз шығады. Сен шаруам болмасын. Мен саған көзіме көрінбе дедім ғой. Барды өле қалшы. Кетсең, өзің кет. Өлсе, өзің өл. Ассалаума ғалейкім, ағайын. Әне бір сөзінде елбасы айтқандай, қазақтың арғы-бергі тарихында біз ұялатын ештеңе жоқ. Сол секілді қазақтың салт-дәстүрінде, тұрмыстық ғадетінде, бала тәрбиесінде біз ұялатын ештеңе жоқ. Өйткені дәстүріміз бен дініміз біте қайнасқан, ата-ана қадірін әспеттеген үлкенге құрмет кішіге ізет қылған халықпыз. Десе де қоғам болған соң байгедей болмай тұрмайтын секілді, адамдар арасында да ала-құласы болмай тұрмайды. Мына екі қыз апалы сіңілі туыстар. Бірақ екеуінің ұрыстарына қарап, бейне бір бөтен жандар екен деп те қаласыз. Осындай деңгейдегі керіс, арты тіпті суицидке келіп тірелетін кекілжіңдердің төркіні қайда жатыр. Ендеше бүгін біз осы жайында қозғамақпыз. Ал тақырыптың атауын баланы алалау деп қойдық. Киімдерімді қай бөлмеге қойын? Эй. Әке? Ау? Самалды бізбен бірге тұра ма? Я, қызым. Самалды ренжітпе. Ол сенің әпкең. Туған әпкең бе? Я, туған әпкең. Ол апа мен атамның қызы ғой. Толқын, атаң мен апаң енді жоқ. Сондықтан Самал бізден бірге тұрады. Қанша күн тұрады? Дәу болғанша осы үйде тұрады. Ол енді сіздерді әке, анашым деп атай ма? Жоға, мен ананың әкесі емеспін ғой. Жаңа ғана ол менің туған әпкем дедіңіз ғой. Әй, сен неге көп сұрақ қойып кеттің, а қызым? Барда, сабақ нұқ. Жарайды әке. Қазақта бірінші баланы ата-апасына беру деген бар. Бұл көнеден келе жатқан үрдіс. Не себепті береді? Нендей қажеттілік? Оның себебі көп. Ал біз өмірде болған бір ғана отбасының мысалын алып отырмыз. Бірінші немерені ата-апаға беруде тұрған ештеңе жоқ. Қайта үлкендердің тәрбиесін алып өскен бала жаман болмас. Алайда осы тұста тәрбие дегенде тіліміз күрмелетіні бар. Ол нендей тәрбие? Осыған Самал-самал, қарашы, анам маған айсайын осында көлек алып береді. Күшті, я? Міне, стап көрші, материалы да қандай керемет. Саған ұнай ма?
Намайды маған кедергі келтірмеші, сабақ оқып отырмын. Жарайт, онда мен кеттім. Түтегі көйлегін құйып қойғанда екен, әкесі қарашы, керемет емес пе? Иә, жаным, тамаша. Игірің еге ой қызым. Мен толқынды жек көрем. Ата-анасы оған қалаған нәрсесін алып береді. Ал мен болсам, ол кісілерге әкем, анашым деп те айта алмаймын. Иә, апамның, атамның қолында өстім. Ол кісілер бар кезде көкем мен жеңгем қасыма да жоламайтын. Өйткені апам ренжейтін. Әй, Әсем, анау тартпа да қайыш тұр, әперіп жүрш. Осы сендер соңғы кезде неге келгіштік беттіңдер? Жайшылық байтеуір? Жай, апа. Еркін кіріп шайық деген соң келдік. Қайдан білейін, кеше ғана келіп кеткен жоқ бедіңдер осы. Сосын сұрап жатқаным ғой. Самал қайда? Қайда болшы еді? Бөлмесін де ұйықтап жатыр. Оны неге сұрап отырсың? Жай сұрағаным ғой. Сұрама. Неменеге сұрай бересің? Болды, бар. Барыңдар үйлеріңе. Қайта-қайта келе бермеңдер. Жақсы, апа. Е, жақсы. Бар ау. Жақсы, сау болыңыз. Қызғаныш. Әжесі өзі бауырына басқан немересін туған анасынан қызғанатыны бар. Енді бұған уәж айта алмаспыз. Бірақ осы жерде болашақта баланың психологиясына орасан зиян келтіретін бір нәрсе бар. Ол баладан өз туған әке шешесін жасыру. Мынан қолыңмен ұрып өтші бейтіп. Сосын анау, мен саған бірден айтайын. Анау Еркін, Әсем екеу сенің туған әке шешең емес айналайын. Әсем жеңгең. Еркін көкең болады. Естіп отсың ба? Мектептегі сыныптас балаларын сандалып айта береді. Ертең барамда олардың жандарын шығарам. Бәрі, Еркін көке мен Әсем жеңгені менің әке шешем дейді. Бірақ мен оларға сенбедім. Дұрыс, сенбе күнім. Айта береді олар. Менің барымда, нарымда сенсің. Сенің жанашырың мен боламын. Андағыны дұрыстап айналдыршан. Нан, босатын қырасы екішкені маған жетпей атырғым не жерге. Осы сақынадағы апасының қылығын жамандыққа қимайсыз. Я ол да немересін жан үзіліп жақсы көреді. Сондықтан қызғанады. Бірақ шексіз жақсы көру адамның эгоизмін оятатынын ұмытпау керек. Ал бала бәрін іштей сезеді. Мектепте құрдастар айтады, туысқандар сөйлеп қояды. Бәрібір тірі адам шындықты естейді. Сол кезде бала өзін биологиялық әке шешесінің алдында қалай ұстау керегін білмей абдырайды. Осыдан келіп екі жақты да ренжітпес үшін ол жүректе қайнап тұрған бала махаббатын қолдан тұмшалап, қатыгездікке, қаталдыққа дағдыланады. Көбіне өзін іштей жейді. Менің бала кезімнен ішімде бір түрлі сезімдер болатын. Апамның көзінше көкеме, жеңгеме қарай алмайтын. Ол кісілерде менің қасыма көп жоламайтын. Мен негізі оларды жақсы көрем. Бірақ бұл үйде мені ешкім жақсы көрмейтін сияқты. Апам да, жеңгем де мені мүлдем түсінбейтін секілді болып көрінетін. Кейде жеңгемді анашым деп атағым келеді. Бірақ ол кісі менімен жеке қалғысы келмейді, қашқақтап жүреді. Өйткені апам көріп қалама деп қорқады. Мен толқынды қатты қызғандым. Көре алмайтынмын. Өйткені ол бала кезінен махаббатқа бөленіп өсті ғой. Ал мен болсам, не ары емес, не бер емес. Бұл аса айтыла бермейтін, бірақ жиі орын алатын мәселе. Өзге бауырға басылып, шаңырақтан жырақты өскен бала түгіл, бір үйдің өрендері де бір-бірін көре алмауы мүмкін. Оның себебі мынада. Әке шеше баласын алалап жақсы көреді. Мысалға, ана бала менікі, мына бала сенікі деген түсінік бар.
Сөйтіп шешенің құқығы көптеу жерде, шешеге тән балаға мүмкіндік туып, әкенің құқығы көптеу жерде, әкеге тән бала жақсылық көреді. Әрине, мынау әкеге жақын, мынау шешеге жақын деген дұрыс. Бірақ анау сенікі, мынау менікі деп бөлуге болмайды екен. Себебі алалау осындайдан басталады. Ал оның көрінісі жақсы көретін баласына жылы сөз көбірек айтылып қояды. Жылы жұмсақтың бәрі соған арналады. Осының салдарынан өзге балалардың әлгі ерекше балаға деген қызғанышы жек көрінші туады. Самал, маған қараш, әдемі е? Менен несіне сұрайсың? Жоқ енді сырттай қарағанда қалай дегенім ғой? Ау, сырттай да қарай алмайды екенмін. Біздің пікірді қашан тыңдап едің сен? Тыныштық па сенікі? Мен жай ғана сұрадым. Сен кереметсің. Саған өзгенің пікірі керек емес, толқын. Сен бәрінде іште жатып біліп туған адам емессің бе? Самал, не деп кетті? Бәрін саған алады. Бәрі сен үшін. Осы үйдің хан шайымысын бар ғой. Түрші. Сонда немене? Қызған тұрсың ба? Мен? Несіне қызғанам? Дым көрмегендей, мынаны қараш, мынаны қараш деп мазамды ала бермеш. Арзан затқа құмар екенсің сенді. Я енді бұны маған анашым алып берді. Арзан деп не? Кеме қоймайды шығармын. Әйтеуір бәрі саған бір нәрсе алып бергіш екен шетінен, а? Самал, егер керек десең, нан саған берейін. Аласың ба? Құмаш толқын. Мынау бижутерияның маған қажеті жоқ. Өзін тақ. Маған оның керегі жоқ. Бұлай істесең жақпайсың. Алай істесең жақпайсың. Осы өмірге келгенімізге мүмкін кінәлі шығармыз. Сен? Сен емес, толқын. Мен кінәлім. Осы өмірге келгенім үшін, осы жерде жүргенім үшін мен кінәлім. Толқын, сен керемет жансың ғой. Сен деген ешқашан қиындық көрген жоқсың. Сен ханшайымсың. Осы үйдегі ең сүйікті қызысың. Сонша жыл бұйығып, анау көңіл түкпірінде запырандай қайнаған қыжыл күндердің күнде сыртқа шығады. Сол кезде өзіне де өзгеге де қиянат қылатын ауыр сөздер айтылады. Әрине, ағайынды адамдар ұрсар, татуласар, бірақ көңілде тоң боп сіз қалмай ма? Осының бәрі әубастағы тәрбиеден. Мына қыз ата-апасының қолында тәрбиеленген. Бұл жақсы дедік. Бірақ бала өміріндегі бұл кезең табиғи түрде емес, жасанды түрде іске асқан. Оны қолдан комплекске толтырған. Қарапайым әке-шеше махаббатына бөленбеген. Әрине, ата мен апаның бауыры да ыстық. Дегенмен ананың мейірімі басқа ғой. Бірақ енді бәрін емес, кейбір әжелеріміз немересін әке шешесінен бөлектеніп, кейін дүниеден озған кезде ана бала не әр емес, не бер емес, әрі сәрі болып қалады екен. Немересін бауырына басқаннан кейін әжесі сені туған әке шешең осы бауырыма басып отқан мен деп айтқаны дұрыс деп ойлаймын. Мынау сенің туған әкең, мынау сенің туған анаң, мынау сенің туған інің, мынау сенің туған әпкең деп айтып жүрсе, ана бала ешқандай комплексіз, ешқандай ренішсіз деп өседі деп ойлаймын. Көке, сізбен сөйлесейін деп едім. Не болды, Самал? Менің қазір сыртта шаруаларым бар. Асықпай сөйлесу керек. Менде сұрақтар бар. Самал, не болды, тыныштық па? Тыныштық, бірақ апам мен атам сіздер... Самал, асықпай кеш көтіріп сөйлесейік, е? Мен қазір шаруаларым бітіріп келейін.
Олғай да осы. Көкеммен, немесе женгеммен болсын жеке сөйлесіп көрмедім. Оларда бір сөзден қашатты жүрет. Мен өзімді бұл үйде бөтен адам секілді сезінем. Ешкімге керек жоқ сияқтым. Мен саған көзіме көрінбе дедім ғой. Барды өле қалшы. Кетсең, өзің кет. Өлсей, өзің өл. Дегенмен мәселенің шығу жолы бұл емес. Бұл енді ақылсыздық. Себебі адамға өзі көтер алатын ғана сынақ беріледі дейді. Ендеше темірді қыздырған сайын қатая түсетін секілді, қиындықтар мен өмірде келеңсіздіктер бізді шыңдай түсуі керек. Ешбір мәселеде де, ешбір тығырықта суицидке жол жоқ. Себебі бұл табиғи нәрсе емес. Ол өз өміріңе жасалған ауыр қылмыс. Адам қандай жағдайда да адам болып қалуы керек. Арты осындай салдарға апармас үшін ата-ана, ата-әже бала тәрбиесінде сақ болғаным жөн. Самалтай, ана жіпті кішкені оран қырыш анаған. Жинақтан қырап, оран қырап жібер. Өй, күнім сол. Ақыл бар ғой менің қызымның. Анау әсем сенің туған анаң жаным. Еркін әкең болады. Анаңды ренжітпе. Айтқанын тыңдайтын бол. Әкең де сені қатты жақсы көреді. Мені түсініп отырсың ба? Әке шешеңді ренжітуші болма жаным. Естіп отырсың ба мені? Мен оларды ренжіткен жоқпын ғой. Дұрыс. Сосын анау толқын соңынан ерген сенің сіңілің жаным. Оған да жылышырай танытып, дұрыс сөйлейтін бол. Түсініп отырсың ба мені? Жарайды. Міне басқа үйге асырауға берген баланың психологиясының орнықты болуына қажет сөздер осының айналасы ғана. Рас, тағдыр жазып, ата-апасының қолына берілген екен, болып тұрады. Ал одан кейінгі кезеңдерде баланың болмысына нұқсан келетін жасанды әрекеттер мен өтірік сөздерге абай болу керек. Бала тәрбиесінде ата-ана істеуге айтуға болмайтын сөздер тізбегі бар. Соны назарларыңызға ұсынғымыз келеді. Сен ана әкпеңіне мықты болуың керек. Көрдің бе, ол оқымайды. Оның миына ештеңе кіріп шықпайды. Ал сен ақылдысың. Жоқ, ешқашан мұндай сөздер айтып жүрмеңіз. Баланың бәрі өзіңіздікі. Бәріне бірдей қараңыз. Бөлмеңіз алаламаңыз. Салдары қиын болады. Сен емене қорқасың ба? Барда бетінен осы босып жібер. Кейін ол сенімен байқап сөйлесетін болады. Балаларды бір-біріне бұлай айдап салу әсте болмайды. Не дегенмен бір құрсақтан шыққан жандар ғой. Оларда өзара мейірім бар. Ал осындай айдап салулар келешекте сол мейірім құрметтің азаюына себеп болуы мүмкін. Самалтай, мынау біздің саған алған сыйлығымыз. Кәнекей, қиып бірш. Ала ғой. Қандай тамаша, игілігің неке? Көрдің бе қыздардың көйлектері қандай тамаша, өздеріне керемет жарасады. Иә. Жандарым сол, сұлу қыздарым сол менің. Қандай керемет, өздері де керемет, көйлектері де керемет. Сыйлық әркез адам жанын жадыратып, көңілге қуаныш сыйлайды ғой. Айтпақшы, бала тәрбиесіне қатысты тағы бірер сөз. Балаға тым мейірім көрсетемін деп оны анжық қылуға да болмайды. Қатты талапшыл болам деп, қатыгездік көрсетіп алудан сөйтіп, жасық қылудан сақтану керек. Расында кез келген дүниенің ортасын ұстанған адам ұтылмайтын боп тұр ғой. Ендеше сыйлық әпергенде де, жұмсағанда да орта жолдан жаңылмаған жөн. Сонда бір шаңырақта өскен балалар бір-бірінің құқына қол салмай, әркім өз орнын нақты біліп бастысы, әркім өз орны мен беделіне риза болған күйде бой жетеді екен. Аман болайық.